Нөмір 684-ші есепте былай дейді. Шие тосабын дайындау үшін оған қосылған қант, тосап деген варенье. Біз варенье дайындау үшін мысалға қант қосамыз ғой. Оған қосылған қант барлық шие тосабының 5-тен 3-індей. Демек, 5-тен 3 десе қалғаны шие. Қалғаны десе, онда ол бізде 5-тен 2-сі. Біз қалай таптық осыны? Міне, 5-тен 3-ші дегеніміз не? Барлығы 5 бөлік, соның 3 бөлігі қант қой. А, барлығы 5 бөліктің қалған 2 бөлігі шие деген сөз, ия? Мысалы айталық. Біз үй жұмысының 7-ден 5-ін орындадық, қаншасын орындаған жоқпыз? 7-ден 2-сін. Міне, барлығы 7 бөлік, 5-еуін орындадық, 2-еуін орындаған жоқпыз. Болмаса, біз пиццаның 8-ден 5 бөлігін жедік, иә, 8-ден 3 бөлігін әлі жеген жоқпыз. Сонда мына алымдарын қосқанда бөлімі шығу керек міне. 5-ке 3-ті қоссақ 8, 5-ке 2-ні қоссақ 7, мына 3-ке 2-ні қоссақ 5 деген сияқты. Біз жолдың 3-тен 2 бөлігін жүрдік, қаншасын жүрген жоқпыз? 3-тен 1 бөлігін әлі жүрген жоқпыз. Мына алымдарын қосқанда бөлімі шығу керек. Осыны қалай оңай табуды басқа есептерде қажет болса деп айтып жатырмын. Тосаптың құрамындағы шие жемісі қанттан 2 килограмм кем. Мынау шие 2 килограммға кем. Неден? Мына қанттан дейді. Демек, 2 килограммға кем десе, жалпы бұл қаншаға? Демек, шешуі, тосаптың массасы қанша екен табуымыз керек. 5-тен 3-тен 5-тен 2-ні алып тастаймыз. Осында қанша болады? 5-тен 1 ғой, иә? 2 килограмм кем дегеніміз мынау қант, шие қанттан қанша бөлікке кем екенін онда біз тауып аламыз. 5-тен 1-ге кем, сол 5-тен 1-і бізде 2 килограмм. Демек, бөлігі бойынша санды табу, 5-тен 1-і 2 килограмм болатын санды табуымыз керек. 2-ні бөлеміз 5-тен 1-ге, ол алмас түсті 2 көбейту 5 болады, сонда бізде 10 килограмм екен. Ол бізде тосаптың массасы 10 килограмм. Сонда жауабы біз жазамыз 10 килограмм дейміз.